Аянбай еңбек еткен, ұрпақ үшін тер төккен, білім беріп әр балаға арманына жетелеген. Ұстаздар күні құтты болсын, ел үшін шын қызмет еткен. Таза ақыл, даналықтың, ғаламдай шексіз білімің, үйретуден жалықпайтын ұстаздар, қандай ұлысың, үлесің үлкен ұлт үшін, сіздер барда жарық күн. Болашақтың үміттері өсіп өнер ғылыммен, оқу оқып, көңілге тоқып, озып кетер біліммен. Махаббатпен үйрететін ұстаздар жеңер бәрінен. Ел сенімін ақтаған, жай-жай қадам бастаған, еңбек елеусіз қалмайды, ұрпақ үшін жасаған. Ұстаздарға мың алғыс, баланың қамын ойлаған. 5 қазан ұстаздар күні, барша халық құттықтайды. Шаршамаңыздар, мұғалімдер, сіздерсіз әлем құлпырмайды. Баланың көңілі мұғалімде, үміт оты жарқырайды. Өсе берсін балапандар, көбейе берсін данышпандар. Осының бәрі ұстаздың күші, санаға құйған білім нәрін. Ұстаздар күні құтты болсын, шәкірттеріңіз көп болсын.